саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біз әрі қарай эксперттік жүйені экономикада, электроникада, медицина және оқытуда қолдану мысалдары тақырыбы төңірегінде әңгіме қозғайтын боламыз. Медицинада соған байланысты бүгінгі тақырыпта қарастырылатын мындай сұрақта: медицинада жасанды интеллектті қолдану, медицинаның жасанды интеллект түрлері, отандық медицинаның жасанды интеллект, жасанды жадының денсаулық сақтау саласына енуінен дәрігерлер жұмыссыз қалмайды. Жасанды интеллект тек көмекші құрал ретінде қызмет етеді. Жасанды интеллектке төрт қырынан қарауға болады. Біріншіден, жасанды интеллект денсаулық сақтау саласының трансформациясы кезінде емделушілерге, дәрігерлерге және ауруханаларға қатысты мәліметтерді жинап сақтауға жәрдемдесетін жүйе. Жүйені пайдалана бастағаннан кейін уақыт өте келе емханаңыздың жақсы дами бастағанын байқайсыз. Ал кереғарты тудыратын мәселе жасанды интеллекттің диагностика жасаудағы атқаратын рөлі. Әсіресе науқас адамды емдеуде жасанды интеллект қандай шешім қабылдайды? Көптеген дәрігерлерді осы сұрақ мазалайды. Мысалы, тәжірибесі аз жас дәрігер жасанды интеллект шешіміне көбірек сүйенуі мүмкін. Ал егер науқас қоңырау шалса не істейді? Өзі шешім қабылдай ма, әлде роботтан ақыл сұрай ма? Міне, бұл нағыз сын сағаты. Бір дәрігер қара жәшіктің деректерін дұрыс санаса, енді бірі сенімсіздікпен қарайды. Дәрігердің тәжірибесі мен ауруды дұрыс диагностикалау үшін жеткіліксіз болуы мүмкін. Ғылыми әдебиетке және миллиондаған аурулар тарихына қол жеткізуге ие нейрондық желі жағдайды тез жіктеп, оны ұқсас және емдеу жоспары бойынша ұсыныстарды тұжырымдай алады. Қазіргі кезеңде медицинадағы жасанды интеллект технологияларының дамуы дәрігер үшін аса қиын міндеттерді шеше алмайды. Мысалы, өздігінен сканерлейтін және тиімді ем тағайындайтын фантастикалық аспаптар жасау. Қазір медицинадағы жасанды интеллект салыстырмалы қарапайым міндеттерді шешеді. Мысалы, рентгенологиялық суретте бүгде дененің немесе патологияның бар жоғы және цитологиялық материалда рак жасушаларының бар жоғы туралы қорытынды береді. Бұл ретте медициналық деректерді бағалаудың дәлдігі МРТ, УТЗ, маммограм суреттері 90% асады. Медициналық диагностикада жасанды интеллект енгізудің ең танымал үлгісі IBM Watson жүйесі. Бұл бағдарламалау тілінде емес, таратушы тілінде қалыптасқан сұрақтарға жауап бере алатын суперкомпьютер. 2015 жылы IBM корпорациясы жасанды интеллект технологиясын денсаулық сақтауда енгізумен айналысатын IBM Watson House жеке бөлімшесін құрды. Watson компьютерінде әртүрлі деректер көздеріне, энциклопедиялар, ғылыми мақалалар базаларына, білім антологияларына қол жеткізу мүмкіндігі бар. Үлкен есептеу қаттылығының арқасында медицинада жасанды интеллект IBM Watson 30 миллиард медициналық суреттер мен 50 миллион жасырын электрондық медициналық карталарды талдай алады. Бастапқыда IBM онкологияда жасанды интеллектін қолданды. Дегенмен жақында IBM Watson әзірлеушілер американдық кардиологиялық қауымдастықпен ынтымақтаса бастады. Енді суреттің деректері бойынша ОДЗ когнитивті платформа қолқа жүрек қақпақшасының стенозының белгілерін іздейді. Watson Health технологиялары Watson Health Cloud ұлттық платформасы арқылы қолжетімді. Ол дәрігерлер, реттеушілер, сақтандыру агенттері мен медициналық компанияларға арналған. Google жобаларының атап өтетін болсақ, DM Health және Verily, әрине Google DeepMind Health бөлімшесі медицинада IT гигант технологияларын қолданады. Нақты уақыт режимінде MediMatch жүйесі пациенттің миының түсірілімін, оның бұлтта бар жүздеген мың басқа суреттерін салыстырады. MediMatch-тен маман әрдайым байқай алмайтын нормадың аз ауытқыларды таниды. Осылайша диагноз қоюдағы қателіктердің ықтималдығын азайтуға болады. Израил MediMatch технологияда тек 20 адам жұмыс істейді. Бұл жүйе орын алады. Жаңа нарықта кішкентай ойыншылар қалыптармен бәсекелесе алады. Пациенттерге арналған зияткерлік шешімдер созылмалы науқастарға күн сайын денсаулық динамикасын қадағалау қажет. Ол үшін пациенттер пульс, қысым, тыныс алу мониторинг үшін құрылғылар киеді. Алайда деректер жинау ғана емес, өңдеу және дұрыс түсіндіру қажет. Жасанды интеллект ғылымының жаңа бір саласы ретінде 20 ғасырдың ортасынан дами бастады. Оның қарыштап ілгерілегені соншалық қазір барлық салада кеңінен қолданылады. Жаз басында бұл бағдарламалық жүйе адамның еңбегін алмастырады, көмекші құрал ретінде пайдаланылды.
қазір адамдардан да асып түсіп, оның ақыл ойы жете бермейтін жағдайларда көмекке келетін болды. Жақында Қытайдың Хэнань қаласында науқастарға нақты диагноз қоя алатын жасанды интеллект жұртшылыққа таныстырылды. Әлгі бағдарламалық жүйе 4-5 секундтың ішінде 100 клиникалық жағдайды сараптап, әрқайсына жеке диагноз қойып шыққан. Сонда ақылды технология екеуінде ғана қателік жіберіпті, қалғанда дәрігерлік қойған диагнозбен бірдей қорытынды шығарған. Жасанды интеллект медицинаны қолдану Қазақстанда да қолға ала бастады. Денсаулық сақтау министрлігі IBM компаниясымен бірлесе отырып, жасанды интеллектіні алдымен онкология саласына сынап көрмекші. Мұндай жоба Америка, Англия, Германия секілді әлемнің 15 еліне енгізіліп жатыр. Бұл жүйенің тиімділігі сол науқастың ауру тарихын, қазіргі жалпы жағдайын, сараптамалар қорытындыларын бағдарламаларға енгізсе болды. Жасанды интеллект сол сәтте әлгі адам қандай емдеу жол тиімді екенін бірнеше секундтың ішінде сараптап айтып береді, бірақ оның келісу дәрігердің еркінде. Әрине, сараптамалық бағдарламада сырқатты емдеудің жолын 100% сенімділікпен көрсетіп береді десек ағат айтқан болар едік. Жалпы медицинаның өзі нақтылы емес, сол себепті жасанды интеллект те болжамды ұсыныс қана береді. Мысалы, науқасты химиотерапия емдеудің тиімділігі 97%, сәулелік терапияның тиімділігі 78%, дәрі дәрмектің 56% деп дәрігерге құлақ қағыс етеді. Тіпті қарастырылып отырған ем домының неше жылға дейін сәтті болатынын айтып береді. Әрі қарай жағдайды дәрігер өзі шешеді. Қазақстан жасанды интеллект жобасының 2017 жылы қазан айынан бастап қанат қақты жоба ретінде іске асырды. Отандық мамандардың көздеп отырған тағы бір мақсат, жасанды интеллект арқылы аурудың алдын алып, созылмалы сырқаттарды бастап кезінде анықтау. Жұртшылықтың көбі ауру әбден меңдеген кезде емханаға ем іздеп келеді. Ол кезде науқасты емдеу ұзаққа созылады, әрі аурудың соңғы сатысында қолданылған емнің нәтижесі де аз болатыны айқын. 2008 жылы Алматы онкологиялық аурулармен ауыратын науқастарды емдеуде дәрігерлерге дұрыс шешім қабылдау комитеті жасанды интеллект жүйесінің пилоттық жобасы іске қосылды. Бағдарлама бүкіл әлем бойынша онкология саласындағы ғылыми зерттеулер, мақалалар мен жарияланымдар туралы деректерге негізделіп жасалған. Дәрігердің науқас туралы енгізілген мәліметтер негізінде платформа талдау жасайды. Нәтижесінде ол маманға онкологиялық науқастарды емдеуге арналған нұсқаларын ұсынатын болған, науқастың диагнозын соңғы шешім дәрігерлер қабылдайды. Бұл бағдарлама қазірдің өзінде әлемде 15 елдің тиімділігін дәлелдеді. Жобаның алғашқы кезеңде Алматыда тестілеу жоспарланған, егер жүйенің нәтижелігі дәлелденсе, ол бүкіл республика бойынша енгізілетін болады. Қазақстанда коронавируспен күресу үшін силикон алқабының жасанды интеллектісі қолданылады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. ақш сан франциско қаласындағы еліміздің бас консулдығы осындай бастаманы көтерген. Нәтижесінде еліміз денсаулық сақтау министрлігінің қолдауымен семей медицина университеті мен X-Labs америкалық IT компаниясы арқасында қазақстанға COVID-19 пандемиясымен күресу үшін жасанды интеллектіні қолдану жөніндегі келісімге қол қойылды. Жобаның мақсаты Big Data жинау, әр аурудың таралуы бойынша деректерді талдау, Қазақстанның басқа елдердің эпидемиологиялық жағдайы туралы деректерді талдау, HIV бар науқастарды емдеу тактикасын машиналық талдау, HIV таралуының алдын алу бойынша қолданып жатқан шараларды автоматты салыстырмалы талдау, індеттің таралуын алдын алу неғұрлым тиімді әдістен әзірлеу. Осымен біздің дәріс сабағымыз аяқталды. Бүгінгі дәріс сабағымызда қарастырылған мәселе ол медицина саласындағы жасанды интеллект жүйесі. Назарларыңызға рахмет.